суға кеткендер жайлы жаман хабар сейлеремес, емес тағы да адам өлімі бұл жолы 26 жасар ер адам тұзды ауылы маңында нұра өзенінде су құрбаны болды қайғылы оқиға шомылуға тыйым салынған жерде орын алған марқұмның денесі сүңгірлерді алып шықты төтенше жағдайлар департаменті арнайы сақтық шабдықтары қамтылмаған жерде суға түсуге болмайтынын сақтық ережелерін естен шығармау керектігін тағы да еске салады